сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Еңлік кебек дастаны». Сабағымызда қарастыратын оқу мақсаты әдеби шығарманың идеясы мен пафосын ұлттық мүдде тұрғысынан ашу. Бейне баянға назар аударыңыз. Құрметті оқырман қауым, біз бүгін Шәкәрім Құдайбердіұлының күрделі оқиғаға бай, драмаға толы «Еңлік кебек» поэмасымен танысамыз. Поэма Абайдың көзі тірісінде жазылған. Шығарманың сюжеті күрделі оқиғаға бай, драмаға толы. Тобықты руының қолбасшысы Тоқтамыс деген кісі болады. Оның артына ерген кебей есімді інісі бар. 15 жасында көпшілік ішінде батырлығымен, кіші бейілділігімен танымал болған кебек аузы дуалы нысан әбізді әдей істеп барып балашуын сұрайды. Қобызын сарнатып, қалшылдап, дірілдеп, кебектің болашағын болжаған нысан абыз жігітке. Ажалың биік қабақ сұрлау қыздан, батырым, ондай жанға көңілі бөрме, деп ескертеді. Абыздың сөзін көңіліне алса да, жын сөзіне сенбеген батыр өз жолымен жүре береді. Арада біраз уақыт өткен соң, кебек аң аулап жүріп адасып кетеді. Кешқұрым жолында кезіккен үйге кіреді. Ол Матай ауылына келген екен. Кірген үйінде кемпір шал мен бір қойшы бала отырады. Және кемпір шалдың бой жетіп отырған Еңлік есімді қызы бар еді. Ас ішіп, жөн сұрасқаннан кейін кебек өзін таныстырады. Кейін осылай кездескен екі жас бірін-бірін ұнатып, әдептен озбай, сауал салып, сынасып та көреді. Еңлік өзінің айттырып қойған жері бар екендігін білдіреді. Екі рулы елдің жер суға таласып жатқан шағында бір-бірінің сүйіспеншілігінің баянсыз болатынын сезген екі жас уағдалы мерзімде кездесуге уағдаласады. Межелі уақытта кездесіп, мәңгілік бірге болуға сөз байласады. Бұл уақытта қалың Матай кебектің кіммен қашып кеткенін іздеп әбігерге түсіп жатқан еді. Еңліктің кебекке кеткенін түсінген Матай руы тобықтының арасындағы бітіспес жаулық қайта жалғасты. Жартаста тығылып жатқан қос ғашық ұлды болып, соны қызықтап өмір сүріп жатады. Ақыры екеуін тауып алған Найман, тобықты адамдары ғашықтарды өлтірмек болады. Осы тұста Еңлік өлер алдында үш тілегін орындауларын сұрайды. «Әй жұртым, бір-екі ауыз сөз айтайын. Әйтеуір өлтіруің тұр ғой дайын. Өлерде үш тілек бар, деуші едің ғой, Құдай үшін берсеңдер, мен сұрайын. Кебекпен мен азғана араздастыр». Билер сотының кесімі бойынша 1780 жылдың шілде айында құрбан болған қос ғашық Еңлік пен кебектің сиратына ескерткіш мұнара қойылған. Яғни Шығыс Қазақстан облысының Абай ауданындағы Ералы жайлауының шығыс жағында Семей қарауыл таш жолынан 5 километр жерде орналасқан. Ескерткіштің қазіргі тұрған жері бұрын Шұбар төбе деп аталған. Екі жастың адал махаббатын, халқымыздың басынан кешірген тарихы мен адам бойындағы асыл қасиеттерін, достық, махаббат, ақыл парасат жайлы толық білгеніңіз келсе, қазақ поэзиясының біртуар тұлғасы Шәкәрім Құдайбердіұлының шығармаларын оқуға шақырамыз. Келесі тапсырманы орындайық. Шығарманың композициялық құрылымына талдау жасаңыз. Сюжеттің басталуы, сюжеттік байланыс, сюжеттік даму, шиеленісуі, шарықтау шегі, шығарманың шешімі. Жауаптарыңыз дайын болса, оқушылар, дұрыс жауап нұсқасымен салыстырып тексеріңіздер. Шығарманың композициялық құрылымы. Бірінші – басталуы, кебектің нысан абызға балаштыруы. Екінші – байланысуы, кебектің аңға шығып, адасып, Еңлік үйіне түсуі. Үшінші –
дамуы, кебек пен еңліктің бір-біріне сөз беруі, қара жартаста кездесуі. Төртінші, шиленсуі, еңлік пен кебектің елден қашып кетуі. Бесінші, шарықтау шегі, көбейдің кенгірбай жұмбағын шешуі, кенгірбайдың қаталы күні. Алтыншы, шешімі, еңлік пен кебекті ат қиырығына байлап өлтіруі. Бесікте шырылдаған баласының қалуы. Келесі тапсырма – кубизм тәсілі. Бірінші – суретте. Оқиға болған жерді суреттеп бер. Екінші – зертте. Ру адамдар неліктен екі жасты өлімге бұйыратын дәлелде. Үшінші – салыстыр. Сол ескі заман мен қазіргі заманды салыстыр. Төртінші – қолдан. Шығармадағы сөз кестелерінен ой айшықтарын тап. Бесінші – ізден. Шығармадағы салт дәстүрді тап. Мені де кедей емес байға берген, күйеуім өткен жазда ұрын келген. Алтыншы – анықта. Еңлік пен кебек бейнесі қандай образға жатады? Жауаптарыңыз дайын болса, экрандағы дұрыс жауап нұсқасымен салыстырып тексеріңіздер. Бірінші, бұл әңгіме 1780 жылы шамасында осы Шыңғыс тауында Матай мен Тобықты арасында болған. Оқиға Найман мен Тобықты арасында бітіспес дау орын алған уақытта болған еді. Екінші, екі рудың Найман мен Тобықтының жаулығы, ел басылардың қатыгездігі мен қиянатшыл опасыздығы махаббат пен бақытқа қол созып, ата-баба әдет құрпын тұңғыш рет бұзуға батылдық жасағандардың жастығына қараған жоқ. Оларды өлім жазасына кесті. Үшінші, дастанда қазақ даласында үстемтап өкілдерінің билеп төстеп тұрған кездегі ескі салтсана, әлеуметтік теңсіздік суреттесе, қазіргі 21-ші ғасыр жастары өз сүйгендеріне ерікті түрде қосыла алады. Төртінші, поэмадағы ажарлау, эпитет, биік қабақ, қара қазан, сары бала, аңғал батыр, тағы басқалары. Теңеу, сақтанбасан, алғандай ақылды ұрлап, елдіген бөрдей боп жеген уға. Талайдың таудай күшін талқан қылып, метафора, оттан қашып кірсем де терең суға, қайтып разы боламын берген уға. Синек доха, сұңқар қалай, тауық қалай. Ирония, нышан жоқ бет аузында, сақал мұртта. Поэмадағы айшықтау, қайталау, кезекті қайталау, деген кісі, сол кісі тағы басқалары. Әдепкі қайталау, кейбіреуі таспенен атпақ болды, кейбіреуі дарғадаспақ болды. Еспе қайталау, бірі ол деп, бірі бұл деп, көп кеңесті, біл алмай, не берерін, не бермесін. Бесінші, жақынынан қыз алмау, уәдеге беріктік, қалын мал беру, қызды алып қашу, құда түсу, аңшылық, құсбегілік, қонақ күту, орын келу, еңлік пен кебек бейнесі трагедиялық образ. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Дастанға сатылай кешенді талдау жасаңыз. Жауаптарыңыз дайын болса, экрандағы дұрыс жауап нұсқасымен салыстырып тексерейік. Бірінші авторы Шәкәрім Құдайбердіұлы. Шығыс Қазақстан облысы, Абай ауданы, Шыңғыс тауының етегінде 1858 жылы 11 шілдеде дүниеге келген. Оның жастарға насихат, қулар, ғылымсыз адам хайуан, шын сырым атты шығармалары бар. Ақын 1931 жылы 2 қазанда 73 жасында қастандық құрбаны болды. Екінші тақырыбы екі жас арасындағы махаббат, әйел теңсіздігі. Үшінші жанр түрі
поэзия, дастан. Дастан – парсы сөзі, тарихи әңгіме, ертегі, батырлар жыры. Таяу және орта шығыстың Азияның әдебиеті мен фольклорындағы эпикалық жанр, өлең түріндегі оқиғалы шығарма. Төртінші – идеясы. Бұл дастанның идеясы ескіліктің бұл жұмас заңын, көрінісін және ру арасындағы кикілжінін суреттеп көрсете білуі. Бесінші – шумақ. Жалпы 131 шумақты. Алтыншы – тармақ. Өлеңнің әр жолы. Барлығы 524 тармақты. Жетінші – бунақ. Белгілі бір дауыс ырғағымен бөлінуі. Үш бунақты. Сегізінші – буын саны. Сөздің құрамындағы дауысты дыбыстардың санына байланысты. 11-12 буынды. Тоғызыншы – ұйқастары. А-а, ә-а. Қара өлең ұйқасы. Оныншы – әдеби теориялық ұғымдар. Эпитет – қос басшысы. Жас – басы. Жасы – бала. Жаны – отты. Сабас – жолдас. Теңеу – атты жаяу бәріне бірдей мықты. Портрет – көзі өткір, қара торы жігіт екен. Орта бойлы, тапалдау, кең иықты. Ауыспалы мағына. Жаны отты, жігерлі, қайратты. Түсіндірме сөздік. Жамағайын аздаған жақындық, алыс туыстық. Жасы көңілі босау, мұңаю, қамығу, беті қайту. Сабас біреудің ысқылығына, мінез қылығына, кең пейілділігіне риза болғанда айтылатын көтерме сөз. Тапалдау, аласалау, кішілеу, тәпелдектеу. 12-ші тәрбиелік мәні. Адал махаббатқа, сүйіспеншілікке тәрбиелейді. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта сіздер Еңіл Кебек дастанымен таныс болдыңыздар. Келесі білім алаңында жүздескенше сау болыңыздар.